Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Біз Краковтамыз әлі, Польшада. Міне, біздің таңғы ас. Қазір бізде уже негізі обед уақыты. Міне. Біз жаңа ғана тамақ ішіп отырмыз. Сок. Мынау 2,99-ға алдық, иә, сокты. Банан, печенье, мынау Франциядан, кажется, еще. Сосиски, соус, мындай маслянка. Міне. Бір қонақ үйді забронировали. Енді соны жасақ, қазір 3-ке қарай барамыз сол жаққа. Сосын арман қарай жолға шығатын шығармыз. Көреміз. Иә. Мынау Бонарка. Иә. Европаның осындай суреттері. Мінекей. Сол, достар, мінекей. Польшада күн жаңбырлы. Ой, осындай пасмурно болып тұр. Адамдар көп. Міне, осындай сауда үй. Келесі видеоға дейін аман болайық. Бәрі жақсы болсын. Алла тағала барлығымызды қорғасын. Сау болыңыздар.